Сақылдаған аязда жон арқан мұздаса, ақшасы құрысын, тек жылу болсыншы дейтініңіз анық. Бірақ жеме-жемге келгенде, оның төлемін есіңізден шығаратыныңыз тағы бар. Мәселен, Көкшетаудағы заңды тұлғалардың жылуға берешегі 18 миллион теңгеге жетті. Төлеу парыз, төлемесең қарыз. Жылу беру мекемесінің қызметкерлері ашуға мінейін депті. Жауапсыздарға бірнеше мәрте ескерту жасаған, елеп жатқан ешкім жоқ. Енді жылуды кесіп тастамақ. Тұтынушылармен тышқан мысық ойнап шаршаған суға жауапты мамандар да дәл осындай қадамға бармақ. Жауапкершілігі шектеулі саяжай, инсект серіктестіктері мен Тенгри мейрамханасы. Әрқайсысының қарызы 500 000-ға жуық. Осыған дейін оларға бірнеше рет ескерту жасалыныпты. Құлақ аспағандардың енді жылу құбырын кесуден басқа амал жоқ, дейді жылу беру мекемесінің басшылары. Кесілген жылу құбырларын қайта қосу үшін абонент айтарлықтай шығындалатын болады. Яғни жылуды қостыруға шамамен 84 мың теңге қаржы кетеді. Бұл мекемелерін біз келісім шартта бұзғандықтан олар қайта құжат жинау жұмыстарын жүргізетін болады. Ендігі кезекте Көкшетау, Мельница, Жеке Батыр серіктестіктері тұр. Бірінің қарызы тіптен 4 миллион теңгеден асқан. Қарызға белшесінен батқан мұндай заңды тұлғаларға енді сот шешім шығармақ. При исполнении решения суда экономикалық соттың шешіміне сәйкес жылуға қарыз заңды тұлға 5 күн ішінде өз еркімен қарызын өтеуі тиіс. Егер орындамаған жағдайда 316 бап бойынша қылмыстық және 524 бап бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ал Көкшетаудағы жеке тұлғалар берешегі 209 миллион теңгеге жеткен. Көкшетау қаласы тұрғындарының пайдаланған суға қарызы да аз емес. Су арнасына тұрғындар берешегі 214 миллион теңге болса, тазалық мекемесі қызметін пайдаланған үшін абоненттер қарызы 73 миллион теңгеге жеткен. Ерболат Төлегенұлы, Анатолий Поляны, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетаудан.